Сәлем, достар! Бүгін біз үй жануарлары мен олардың төлдері жайлы айтатын боламыз. Сегодня мы будем говорить о домашних животных и их детенышей. Не забудьте подписаться на канал. Каналға тіркеліп қоямыз. Мысық, кошка. Мысық, кошка. Мысықтың баласы марғау, котенок. Марғау, котенок. Мысық, кошка. Ит. Ит, күшік. Ит, собака. Собака, ит. Иттің баласы күшік, щенок. Сиыр, корова. Бұзау, теленок. Сиыр, бұзау. Корова, теленок. Сиыр, бұзау. Ешкі, коза. Ешкі, лақ, лақ, козленок. Жылқы, лошадь. Жылқының баласы құлын, лошадь. Қой, овец. Қойдың баласы қозы, қошақан, овца, ягненок. Қой, овец. Шошқа, свинья. Шошқаның баласы торай, свинья, шошқа, поросята. Қоян, заяц. Қоян, заяц. Қоянның баласы көжек, заяц, зайчонок. Көжек, зайчонок. Түйе, верблюд. Түйе, верблюд. Түйенің баласы бота, верблюд, верблюжонок. Түйе, верблюд. Есек, осел. Есек, осел. Есектің баласы қодық, осел, ослик. Есек, осел. Күрке тауық, индюк. Күрке тауық, индюк. Күрке тауықтың балапаны индюк, индюшата. Индюк, күрке тауық. Қаз, гусь. Қаз, гусь. Қаздың балапандары. Қаздың балапаны мамыр, гусь, гусята. Тауық, курица. Тауық, курица. Тауықтың шөжелері, курица, цыплята. Курица, тауық. Үйрек, утка. Үйректің балапаны утята. Үйрек, утка. Үйрек, утка. Осымен бітті. Біздің каналға тіркеліп қоюды ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар!